Бутадан 122 балл жинадым. Мунун өз историясы бар. Әрине қорқыныш болды. Әдісті әлі күнге шейін қолданып келемін. Наргиза, мен Батыс Қазақстан облысы, Жәнібек ауданы, Талф ауылының Хабит Сарбаев атындағы мектебінің түлегімін. Мен ұбт-дан 122 балл жинадым. Оның ішінде Қазақстан тарихынан 13, математика сауаттылықтан 15, оқу сауаттылығынан 20, математикадан 38, географиядан 36 балл жинадым. Мен еркін стадиге тамыз айында қосылдым. Оның өз историясы бар. Мен ең алғаш Қазақстан тарихынан қатыстым. Содан соң математикаға қосылдым. Математика курсын аяқтағаннан кейін географияға қатыстым. Дайындықты бастамастан бұрын әрине қорқыныш болды. Бірақ мен еркін стадиге сеніп қатыстым. Нәтижесін өздеріңіз көріп отырсыздар. Қатысқаныма еш өкінбеймін. Маған еркін стадидің ұстаздарының берген мотивациялары мен әдіс тәсілдері көп көмектесті. Соның ішінде Ақылжан ағайдың бізбен бөліскен есте сақтауға арналған әдіс тәсілі көп көмектесті деп айта аламын. Себебі мен ол әдісті әлі күнге шейін қолданып келемін. ұбт-ға кірер алдында менде ешқандай толқу, қорқыныш болмады. Өзіме сенімді болғандықтан ба, білмеймін. ұбт-дан шыққандағы сезім қызғырақ болған сияқты. 2022 түлектері, сіздерге айтар кеңесім, дайындықтарыңызды ерте бастаңыздар, және дайындықтарыңызды үзбеңіздер. Оқи беріңіздер, ізденіңіздер, курстарға қатысыңыздар. Уақыттарыңызды пайдалы өткізуге тырысыңыздар. Сендерге тек қана сәттілік, бәрі жақсы болады.